Домбыра халқымыздың серігі, іштегі сырын, жүректегі мұңын ғасырлар бойы қоңыр үнімен жеткізген аспап. Бірақ 20-шы ғасырдың соңында домбыраның жаңа өмірі басталды. Заманауи көшке ілесіп жүрме. Бүгін осы жайлы әңгімелесеміз. Кеш жарық көрермен, эфирде жарқын жүздесіп. Домбыра – қазақ халқының ең кең тараған екі шекті көп пернелі музыкалық аспабы. Алғашқыда жыр толғау, термелерді сүймелдеуге қолданылған домбыра кейін аспаптық шығарма күй жанрының қалыптасуына ықпал еткен. Қазақ халқының тұрмысында 19-шы ғасырда анағұрлым кең тараған. Ал 20-шы ғасырдың ортасында эстрада жанры кең қанат жайып дамыған уақытта домбыраның үні заманауи әндердің аранжировкасынан естіле бастады. Ал қош келдіңіздер қонақтар. Сонау
Нұрсұлтаннан жақында ғана Алматыға қайтып көшіп келген дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сәуле ханым отыр ортамызда. Ал менің оң жағымда белгілі музыка зерттеушісі, күйші Абдулхамит Мырза отыр. Домбыраның жалпы заманауи эстрадаға қосылуына сіздер не дейсіздер? Енді әркім әртүрлі айтады ғой. Ең алғашқыда трупыдей болып біреу жақтырды, біреу жақтырмады. Екіге бөлінді ғой халық болып. Сіз қай жақта болдыңыз? Қай жағында болдыңыз? Мен мынау жастар жағында болдым. Өйткені жақтағандар. Иә, мен жақтағандар жағында болдым. Өйткені менің өз ойым, ішкі ойым, кез келген халықтың әнін, күйін дәріптеуге арналған құралға екі қолымды көтеремін. Қазақтың ән күйлерін дәріптеуге. Тек бұл жерде бір затты түсіну керек. Ол жасалған дүние кәсіби болса екен деймін. Кейде кәсіби болмайды да, оның деңгейін әбден түсіріп жібереді де, мазаққа айналдырып жібереді. Сіз үшін сонда кәсібилік деген ол қандай болу керек? Кәсібилік, мысалға, міне жаңа ғана біздер көрдік қой, мысалға Ұлытау. Иә. Бұл жерде мысалға кәсіби аранжировкасы да, бүкіл жаңағыдай аспапты пайдалануы да, барлығы да кәсіби деңгейде. Өйткені оны жасаған мысалға Махамбеттің жұмыр қылышынға алып қараңыз, Қазанғаптың көкілін ең алғашқы, бәрі де кәсіби түрінде өте әдемі жасалған. Гармония жағынан болсын, аранжировка жағынан болсын, қай тұрғысынан болса да кәсіби түрде жасалған. Ал мен ондай міне дәріптеуге екі қолымды көтеремін. Сәуле ханым, мен үлкендер жағында болдым. Сіз керісінше жақтырмадыңыз? Жақтырғанда жоқ, әр нәрсенің өзінің орны бар ғой. Бірақ мен мынандайға қарсымын. Таза домбыраменен ән айтылып, не болмаса жеке күй тартыла бастаса, оны бір өткен заман сияқты 19-шы ғасыр деп қабылдайды. Неге біз жеке орындаушылар, жеке күйшілер, не себепті біз 19-шы ғасырда болып бүгін көрінуіміз керекпіз? Дұрыс шықсын, мен қарсылығым жоқ, барлығы жанрда шыға берсін. Хип-хоп жанрына да қоссын, бәріне қоссын. Бірақ таза домбыраның өзінің үнімен ойнайтын әншілер мен күйшілер, олар қашанда өзінің төрінде тұру керек. Оларды төрден түсіріп тастап, тек қана біз мынаған қарап отыруымыз керек дегенге мен қарсымын. Әрдайым біз осындай мына заманауи үлгідегі дүниелерді ғана көрсетіп, мына өзінің саф дүниесін кезіндегі біз насихаттауды қалдырдық. Қазір ол жоқ. Қазір кез келген кісіден сұраңызшы, домбыраның таза үнін жақсы көресіз бе, жоқ әлде мынадай дүниені жақсы көресіз бе деп. Көпшілігі таза үніне не жетсін дейді. Сондықтан мен өзім жалпы домбыраның төрде тұрған және оның таза дәстүрлі күйінде ұстап келе жатқандардың босағада қалғанын қаламаймын. Түсінікті ойыңыз. Мархабат Мұхтыбеков, екі басты домбырасы бар қазақ. Екі аспап қой, қазақтың екі аспабы. Біз өзіміздің қысқаша басқаша атайды ғой. Бұл қос саз дейді. Қос саз. Иә, бұл қос саз бұрынғы аңыздарда негізі бар. Негізі түрік халықтарында да бар кездесетін. Әзербайжан халқынан көрініп өткенде бір студентім жіберді. Негіз сол аңыз бойынша жасалған аспап екен. Бұл жерде біреуі ғана домбыра. Екі домбырасы бар қазақ деп таныстырайын онда. Біреуі шертер. Шертердің үшеуі бар, терден жасалған. Неге қойдым бұны? Біздің әнімізде не істеу керек? Тобымыздың аты қоңыр болғаннан кейін қоңыр үн есіп тұру керек. Мына жалпы кішкене тарихына таман жүгінсек, Омар Хаймолдин деген этнограф ағамыз болды. Зерттеуші ол кісі. Халық мұрасын жинаушы, өзі де біраз монографиялық жұмыстары бар. Сол кісінің мынау жыр термелерден ескілікті, солардың ішінен тапқан дүниесі. Мысалы, қос сазым деп айтылатын бір жерін сақталып қалған, осындай бұрынғы бір көне жазбалар болған. Соның үшін бәрін айналып келді де, осы бізде қос саз деген болған деп, ақырғы тұжырымға келді сондай. Соның кейін барып, Алтынбек Құмаров деген біздің шебер болды. Ол кісі әлі бар. Сол Омекеңнің айтуы бойынша екі аспапты біріктіріп жасап шығарды. Телетүсірілімдерге қатысқан кезде екі микрофон қоятын бұрынырақта, иә? Кейін ол ыңғайсыздық туғыза бастады. Қандай тәсілмен осы тығырықтан шықтыңыздар? Қандай тәсіл арқылы? Енді қазір кейінгілерде көбінде жаңағы арнайы құрылғыларды қосып. Иә, мына шетіне, иә? Дыбыс ұлғайтқышы. Енді қазіргі тілмен айтқанда андай звукосниматель деп айтады ғой, дыбысты сүзіп барғарта беретін сондайларды пайдалана бастады. Қай жылдар жасады? Ең алғаш осы Ұлытау тобынан басталды. Ұлытаудан бастау алды ма? Иә. Мейрамбек тобынан басталды. Осыған қосылды, иә?
Одан кейін Музарт тобы көп қолданулар, өткен жанды дауыста солай айтатын болған. Ең біріншіні мына Асылбек септен бастау керек. Онда деккон алуыңызға болады, мысалға, иә, жасар алғаныңыз. Асылбек өйткені, сол Асылбек бастағаннан кейін барып, бұның әкесі бастады бірінші. Дұрыс, иә, жасар алған. Жасар ал бастады. Менше бұл Арайда басталды. Арайда Айгүл ойнады, Үлкенбаева. Арай ансамбліне Үлкенбаева домбырашы ретінде қосылып, сол кезде осы ансамбльменен Арай дыбысы ұлғайтқыш қойды, иә, сонда. Ұлғайтқыш қойып, иә, осындай эстрадаменен қосып ойнаған. Жаңа айтып отырғаныңыз бұл енді жасар алғанын мен өзім көрдім. Ол кісі деко туралы көп айтып беретін. Сол кезде алғаш жарнамалап жүрген кезі ғой. Алғаш жалпы ойлап тапқан кісі сол ғой деп ойлаймын. Сол жайлы сюжет дайындады. Құрметті көрермендер, сіздер де тамашалаңыздар. Деко. Атай тұрғандай домбыра, эстрада, күй, компьютер орындаушының қосынысы арқылы жасалған домбыраның жаңа үні, жаңа стилі. Деко стилінің негізін қалаған адам Жасарал Еңсепов. Оның жасаған тәжірибесінің айқын дәлелі ұлы Асылбектің өнері. Жалпы декоға көзқарастарыңыз? Негізінде біреу ғой, бір жанр ғой енді, эстрада жанры бұл енді. Оның ішінде жаңағыдай біреу рок несімен, біреу жаңағы поп әртүрлі немен кетті ғой, бірақ негізінде домбыраның үнін сол эстрадаға пайдаланудан шыққан дүниелер ғой жалпы. Жаңа сіз айтып отырғандай, олардың ең басты біздер кезінде неткен кезінде микрофонды былай да қоясың, былай да қоясың, былай да қоясың. Тіпті есің шығады барған жерде, кейін стойка болмайды. Кейіп кетеді содан. Біреу келеді, қолымен ұстап тұрады, жанынан тартып отырған кезінде. Сосын амал жоқ, жаңағы гитаристтер сияқты дыбыс күшейткіш қойып, оны кәдімгі мына белге қыстырып қойып, ешқандай несіз жоқ. Сондайға көшті. Иә, мен былтыр осы Стамбулда концерт бердім деген. Сол кезде маған сол Стамбулдағы бір жігіт бар екен, сол өзінің домбырасын берді. Жаңағы мен өмірімде мен бірінші рет айттым. Ол керемет бір үн береді екен да, бірақ бәрібір де ол электрондық дыбыс қой. А мына өзінің табиғи дыбысына әрине жетпейді. Анау сізге уақытша ғана бір көңіліңіз көтергенге бір бөлек. Мен осыны сұрайын деген, қаншалықты 100% ол сол дыбысты бере алады домбыраның? Жоқ, 100% бере алмайды. Домбыраның өзінің үніне жетпейді. Ол дыбысты күшейту үшін. Жаңа құралғының бәрі гитараға арналып шығарылған дүниелер. Сондықтан бұл домбыраға арналмағаннан кейін гитараның шегі сым ғой. Иә. Темір. Мына табиғи құрал неден құрал. Мына шегі не сен? Бұл кәдімгі не? Мен ойлаймын, бұл жерде мақсат. Леска, иә. Бұл лескаға арналмағаннан кейін ол темірдің дыбысын күшейтіп шығарады да, және де бұған өзгерістер ендіреді үніне. Сондықтан оны біз жасаған кезде, ұлытауда жүрген кезде, дыбыс режиссерсіз онымен шыға алмайсыз. Өйткені өз дыбысына барынша жақындатып, үнін жақындатып жасап береді да дыбыс режиссер. Соның күшімен ғана жүретін біз. Ал бұл негізі құр өзін қосып шығуға болмайды, өткен дыбыс режиссердің жұмысы бар тағы. Жалпы домбыраның үнін бәрібір компьютерлік өңдеуге қарсы келгендер де көп болды. Болды, әрине келді. Негізі аға, сіз қай жағындасыз? Әлі күнге шейін қарсылықтар бар. Енді бұл жерде тек бір затты ұмытпау керек. Мына көпшілік ойлап қалуы мүмкін. Бұл мына Абдулхамид қазір деген таза эстрада дәріптеп отыр, олай емес. Өйткені мен дәстүрмен жүрген орындаушым, оның үстіне балдарды тәрбиелеп келе жатырмын. Мынау якуттың Аланхо деген жыры бар. Керемет жыршылар болған Аланхо деген. 70 жылдың ішінде бірде бір орындаушысы қалған жоқ, жырды да жоғалтып алды. Қазір там тымдап әр жерден жинап қайтадан қалпына келтіріп жатыр. 70 жылда жоғалтты. Бұл тез ғой. Міне сондықтан егер біз мына домбырамыздың оригиналынан, домбырамыздың өзінің дыбысынан айырылып қалатын болсақ, онда түп қазығымызды іздеп таба алмай қаламыз. Сондықтан дәстүрді де ұстап тұруымыз керек. Және сонымен қатар дамуды да қатар жүру керек. Бірақ ылғи да айтатыным, даму кәсіби түрде болса екен. Кәсіби музыканттар жасаса екен. Жалпы сахнаға шыққанда да болады ғой, кейде өзінің домбырасын ұмытып кететін, болмаса сахнада жаңағы домбыраның тиегі ұшып кетіп, ондай да жағдайлар. Иә, әрине, домбыраның тиегі ұшып кеткен жаңа Әміре Қашаубаевтың Парижде, иә ғой. Негізін қалаған ол сол кісі ғой, онда әртүрлі қызық оқиғалардың бірі. Иә, ондай бәріміздің де басымызда болған. Атырауда бір Исатай ауданы болу керек, бір ауылда концерт беріп жаттық біз, Айгүл Кенбаев екеуміз концерт беріп. Сол кезде Айгүл домбырасын тартып жатқанда тиек ұшып кетті. Иә, мен термемді төгіп келетіп айтып келе жатырмын, ұмытып қалдым. Автоматты түрде ұмытып қалдым.
Сіз сөзді ұмытып қалдыңыз, ағында тиегі ұшып кетті. Айгүлдің тиегі ұшып кетті. Көп болады ғой, баяғыда осы Әселханмен кім еді осы Қалыбек пе айтысқан кезінде. Сөзді ұмытып қалды ғой жаңағыда. Телевизордан көрсетіп алды. Бір кезде атып тұрған. Вот что хватит деген ялесінде. Вот что хватит. Аға, сіз қазір өзіңіздің шақырдыңыз Бексұлтанды көрсеттіңіз ғой. Бексұлтан, енді ұстазың туралы. Сен де бір қызық жайттарды білетін шығарсың, біз білмейтін. Өзімізде жаңағыдай той домалақтарда болмаса басқа бір жаңағыдай көптеген жерлерде болады, енді жағдайлар құлақ кетіп қалады. Конкурстарда жаңағы ондай да жағдайлар болды, болмады емес. Өзім жақын жолдастарымның арасында жаңағыдай конкурс жүріп жатыр. Атамның конкурсы 2018 жыл болған. Сол уақытта бір жолдасымның құлағы кетіп қалыпты да конкурста. Сол уақытта өзім күйді ойнамай қалды. Сондай өз сәттер болды енді. Ұстазың қатал ма? Ұстазым мен сияқты жұмсақ дей аламын. Сен сияқтысың. Сен ұстазы сияқты жүрсің. Өзіме айтамын ғой, өзім мінезім, папама да мамама да мінезіме ұқсаймыз да, кішкентай кезде тұсауымды кескен Абдулхамит ағайдың өзі ғой. Тарихтан белгілі 20-шы ғасырдың басында домбыраның қоңыр үнін Әміре Қашаубай шетелде естірті. Одан кейін 1991 жылы Қыдырәлі Болман домбыраны әлемнің 26 еліне трансляция жасаған Азия дауысы халықаралық байқауына алып шықты. Бізде мұрағаттан табылған видео бар. 96 жылы. Қашам, бір нәрседен қашам, мен деп айтудан. Ол мен емеспін. Ол жаратушы Алла, соны маған берген, бұйыртқан бақыты. Ол мені қолдаушы, мені жақсы көруші қазақтарым. Бізді конкурсқа қосты. Таңертең біз бірінші турына шықтық. Бірінші турына шыққан кезде бір адамға бір минут уақыт беріледі. Біз адай күйін ойнадық. Америкадан активный қалған екен, өте бар ғой. Бөтен сейтін шығар. Деген күмәніміз болған жоқ емес, болды, өйткені мен ұлттық музыкам домбырамды апарып тұрмын Құрманғазымның күйіменші. Мен ондай күтеді деп ойлаған жоқпын. Жарылды ғой жаңағы, түрегеп кетті ше кәдімгі. Сол кезде бір уф дедім. АБК тобы да сахнаға алға шыққанда домбыраны ұсынған, бірақ ұлттық аспаптың мерейін үстем еткен жоба ұлытау еді. Қыдырәлі Болманов мұнымен тоқтаған жоқ. Домбыра мәдениет күндерінде ғана емес, кез келген концерттерде тіпті халықаралық масштабта танылу үшін ол ірі қадамдар жасады. Ұлытауды құрды, оны шет елге танытты. Ұлытаулықтарда бүгін біздің студиямызда Ержан отыр және Рүстем отыр. Жігіттер, көп сұхбаттарында мен өзім көрдім де, айтып жүрсіңдер, домбыраны ерекше қарсы алды шет елде деп. Кез келген мемлекетті жақсы қарсы алады. Қарсы алғанынан бөлек сатып алмақшы, қолындағы домбыраңды алып кетпекші. Сол жерде? Сондай да кездер болады. Батыс Европада, Америкада, Латин Америкасында, әсіресе мен есімде қалғаны Жапония елінде. Жапония елінде ерекше қатты қадірлейді екен. Домбырамен қоса жалпы қазақ халқын жақсы қадірлейді екен, жақсы көреді екен байқағаным. Ол жерде бір күйді 5 мәрте, 10 мәрте тыңдауға бар екен. Сондай да сәттер болады. Сол таңғалғанның себебін деп ойлаймын, 2001 жылы мысалға ерекеңдер ұлтау болып Голливудқа барған кезде қаншама мемлекеттердің арасынан арнай осы қазақтың домбырасының үніне бола тек қана енді күйін ғана тартып тұрған жоқ, сонымен қатар Такато Бахтың, Вивальдидің жыл мезгілдерін тартқан кезде бәрін көзі жұмып тұрып гран-при ұсынған мысалға ұлтау тобына. Сонымен қатар енді Қыдырәлі Болман продюсеріміз енді ол кісі осыдан шабыттанып, осындай біздің өнерімізді құрметтейді екен ғой әлем деп шабыттанып, мысалға ерекең жоққа шығармайды. Германияда білесіз ереке ұлтау тобының күй табағын сатылым миллионнан асқанның нәтижесінде әргімге дейін бар бізде сақтаулы алтын табақ сыйлайды. Еуропада миллионнан сатылым тұрды біздің күй табағымыз. Сондай нәтиже бергеннен кейін қалай айтса болады? Ол қысқа мерзімде болған нәтиже. Ол одан бері қанша уақыт өтті, қанша миллион сатылды қан. Өзің де сондай шетелге шықтың ба? Әлбетте шығып жүрміз. Сол шыққан кезде мысалы
нақты қандай бір жағдай болды? Қазақта әлбетте біздің қазақ әй деп арқаңды қоздырып бізді әрқашанда күйде демеп отырады. Енді ойлайсың, шетелде ондай болмайды шығар. Ол енді негізгі тек қана өзінің музыкасын ғана мойындайтын елдер ғой, былайша айтқанда. Бізді бір жақтырмай қалатын шығар деп оймен барасың ғой. Бірақ сен аналардың қошеметін көрген кезде, анау қазақтың Құрманғазының адайына, Махамбеттің жұмыр қылышына, анау екі қолын аспанға көтеріп беріп бастарын шолып тұрған кезде, біздің күйдің құдіреті осындай екен ғой дейсің да. Енді қазақта айтады ғой, күй тәңірдің күмбірі деп аталармыз. Сол сияқты шынымен де бұл күй тәңірдің күмбірі дегендей, оларды бір қозыр жібереді да. Сол кезде бір үстіңнен жүк түскендей өзіңді бір расында тура жолда дұрыс бағытта жұмыс жасап жатқаныңда көзің жетеді. Бірақ бұл жерде мынадай бір ой тумауы керек, мен қараймын да, әрдайым айтам. Бұған дейін сонда Қыдырәлі осы ансамбльді алып шыққанға дейін шетелдіктерге біздің домбыра танылмаған сияқты. Бір әсер қалдыратын сияқты. Шындығында олай емес, иә? Мысалы үшін біздің өзіміз аға бар мұрагер ансамблімен кезінде қандай қылып шетелді шулаттыңыздар? Біз қайсы бір жылы аға бәріміз консерваториямен Қытайға бардық. Ал Қытайда біз 5 концерт бердік. Сол кездегі қытайлықтардың біздің домбыраны қабылдауы сұмдық болды. Мен тіпті таң қалдым. Мен ән айтқан кезде мен көбінесе ана жоғарғы дыбыстарым бар ғой, айқайлайтын. Сол жерге келген кезде бүткіл зал шулап кеп кетеді. Айқайлайтқаның бірде. Мә, таң қаласың. Кенеп қанат бітеді. Сосын айтам, Құдай-ау, мыналардың ішінде қазақтар отыр ма деп артынан сұрадық. Сөйтсе кетеді, ешқандай қазақ жоқ ішінде. Таза қытайлар отыр. Сол қытайлықтар таң қалған қандай туынды еді? Менің айтқаным Ақерке болды. Домбыра осында ғой. Ұмытып кеткен жоқсыз ғой домбыраңызды. Маған домбыра келмеңіз деп әңгіме айтасыз деп. Жоқ, енді мына домбыралар жарамай ма ешқайсысы? Бұл негізгі домбыра домбыра тұр ғой. Бізде былай профессионал адамдар бір-біріне домбырасын бермейді. Әншілер беріңіздерші. Әншілер күйшілерге бермейді, күйшілер әншілерге тем более бермейді. Ей, Бекболатқа бергенде маған неге бермейсің, Ерос домбыраны? Сәкен сөзін жаңа жақсы айтты ғой. Біздер шетелге барғанда қадіріміз өз елімізден мықты болып кетеді деп. Мен бір күні сұрадым. Мен енді Парижде 4 рет концерт бердім, Испания, Италия бәрінде концерт бердім. Ол жігіттердің бәрі осы талай елде не қазір таңсық емес қой. Олар мысалға кез келген әуенді қойып, мысалға Моцарттың қалай әсер етеді мысалға. Өсімдікке, малға қалай әсер етеді. Ана композиция сол сияқты әрбір интонацияны зерттейді ғой. Біздер жалпы мынау Орта Азия дегенді бұрын деген тек қана өзбек, тәжік соларды еститін біз дейді. Олардың музыкасы тіптен бөлек дейді. Иә, сіздердікі мына ешкімге ұқсамайтын таза мынау көшпенді, кочевой дейді, намат дейді ғой. Намадистская культура совсем бөлек екен дейді. Жігіттерін жиі қатысты байқауға, сондықтан шығар мүмкін біз жаңа көбірек акцентті Ұлытауға қойып отырғанымыз. Жалпы осындай халықаралық аренада домбыраға деген таңданысты тудырған адамның бірі бұл Нұржан Тәжікенов. Халықаралық Түрквижн байқауынан біз қазір үзінді көрсек. Yeah.
болса, құрметті көрермендер, жарқын жүздесуде Нұржан Тәжікенов. Қарсы алайық. Ассаламу алейкум. Ал, қош келдіңіз. Қанша дегенмен эмоция да маңызды, я байқасаңыздар. Ай, бұл құрманғазының құдіреті ғой. Солай ма? Құрманғазының құдіреті ғой бұл. Еске алатын болсақ, жалпы бұл декада Асылбектің де сахнаға шыққанда эмоциясы, одан кейінгілердің де эмоциясы өте бір ерекше. Енді мынандай күйге қалай эмоция көп. Мен шауып кеткім келіп отырды ғой. Көзіңді жұмып отырсаң да бұл күйге тебіренбейтін жан болмайды менің. Жақсы, жақсы мәселе көтеріп отыр негізі. Мықты күшілер, мықты әншілер, кез келген адам сахна келі ғой, сахнаға шыққаннан кейін пәленбай адам қарап отыр. Сіз өткізуіңіз керек ол жерде. Сіз тек қана домбыраны таза жаңағы қателеспей. Егер эмоциясыз болса, иә? Ол болмайды. Мәдениет керек, артистизм керек, бәрі керек. Мархабат, мархабат, мен оған қарсымын. Жоқ, қарсы. Бұл сөзіңе қарсымын. Себебі мен Төлеген Момбековты көрдім. Төлеген Момбеков күй тартқанда беті түп-түк жыбырламайды екен. Отырып алып салтанатты деген тартқанда бүткіл халық еңіреді ғой. Ол ешқандай эмоция іштен кетпейді. Эмоция беріп отыр. Сіз түсініп отырған жоқсыз. Анау салтанатқа эмоция беріп отыр. Ішкі дүниесі мен көрдіңіз бе? Осы адайды кез келген жанрда ойнаңыз, иә. Бәрі өтеді халыққа. Шәмшінің әндері де солай. Нұржан, сені шақырып алып саған ұрысқандай болып отқан жоқ па? Нұржанның жаңағыдай орында отырған жанры басқа. Иә. Бұл жанры басқа. Мысалы, өзіне жарасымды, үйлесімді, өзінің кәдімгі жастық жігеріне үйлесімді болып отыр. Енді Нұржанның жалпы өзінің де айтары бар екен. Яғни сенің диссертацияң да осыған байланысты, иә? Иә, мен осы 2000 жылы, яғни енді карантиннің кезінде онлайн өнертану ғылымдарының магистрі атандық. Оның себепшісі Абдулхамит ағайымыз, жаңағы қазылар алқасының мүшесі, жаңағы біздегі кейбір әңгімелеріңізді естіп қалдым. Домбыраға жаңағы электроника, жаңағы Асылбек қондырды бірінші алғашқы, жаңағы Айгүл Үлкенбаева қондырды деп жатырсыздар ғой. Негізі осы мен зерттей келе осы нәрсені, негізінде ең алғашқы қондырған адам Әжетолла Есқалиев атамыз екен. Ең бірінші 1960 жылы. Менде оның дәлелі бар, фотосы бар. Ол кішкене басқаша шығар мүмкін, иә? Басқаша болғанда сәл пәл енді ол мезілдегі аппарат басқаша ғой еді. Сол кездің енді мықты аппараттары болар енді, иә. Сол Әзіханның кәдімгі комбиктің үстінде отырып домбыраны ойнап жатқан жаңағы несі, фотосы бәрі бар. Менде де жаңағы ең бірінші жаңағы Асылбекті айтып мен сөйтіп келе жатқанмын ғой. Сөйтіп Кәрем апай орнынан атып тұрды да жаңағы Асылбек ініс
Үлкенбаева десем, Үлкенбаева несіз жоқ, осылай-осылай. Азахан бірінші бастады деп, сол кісі сол тарихты бірінші айтып нестеді. Сол кісі айтқаннан кейін мен әрі-қарай соны зерттей бастадым. Соның жаңағы дәлелдерін бәрін шығардым. Түрк визинге тоқталым келіп отыр. Қаншалықты осы жанардың бас жүлдені жеңіп алуға домбыраның үлесі болды деп ойлайсың? Мейрамбек Бесбаев ағамыз айтпақшы жаңағы артистизм дегенге әңгіме келді ғой жаңағы эмоция деп қалды. Эмоцияға иә. Сол бас жүлдені алып елге оралып қуанышпен жаңағы келген кезде сол мәкең алғаш бір адам болды. Енді мәкең үлкен жаңағы музыкант ретінде ол кісіні қатты құрметтейміз. Келді жаңа інім өте жарайсың. Сенің орныңда мысалы бір басқа адам отырып просто бүйтіп отырса басқаша болар еді ощущение. Елестете алмайсың ғой. Сен әнерде ізін көрем әнін сен домбыраның артистизмімен бірге эмоциясын бірге әнерде отты бір жағып жіберген сияқты болдым дейді да. Маған қатты ұнады сенің орындаушылығыңды әнерде шеберлігің техникаң деп жаңа сол әңгіме есіме түсіп кетіп жатыр. Айыпқа бұйырмасыздар енді. Жаңа енді мынау сөзінен көріп отырсыздар ғой оның мінезі сондай. Мінезі сондай. Оны басқаша елестету мүмкін емес. Мынаның жүрісі де тұрысы да сөзі де бұны қалай есеңгіше кішкентай кезінде біледі бұл кісілер. Бұны қазіргі өткенде біздің президентіміз айтты ғой мектептен домбыра сабағын енгізу туралы. Домбыра сабағын енгізу керек деп. Ол міндетті түрде біздер деген қазіргі жарайды мынаның бәрін қойып давайте эстрадаға көшейік жарайды көшейік жарайды француз болдық ал жарайды американдық болдық ал болмысымыз қайда бет әлпетіміз қайда ұлттық қасиетіміз қайда сондықтан да осы жерде егер біз кішкентайынан тәрбиелесек жаңағыдай салтанаты бар ма адайы бар ма тыңдайтын тыңдарманымыз шығады жоқ енді ол ұлттықтан бас тарту ма сонда егер біз оны электронды жасасақ қандай жоқ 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 ол бөлек жерде жоқ бұл жерден айырылып қалмайық деп жатырмын мен бұл жерде айырылып қалмау керек тыңдарманнан өйткені қазір біздер осыны дәріп жаңа сіз айтып отырған рейтинг деген бар ғой бір эфирдегі рейтинг тек рейтингқа салып жіберетін болсақ онда біздер етегінде кетіп қаламыз біздің домбырамыздың мынау атасы осы енді шынына келсек нәдие алып келді мына жерде көрсетейін деп міне енді біздің Жамбыл бабамыз сол төңіректің домбырасы ғой мынау арқа жетісу ғой осы жетісудің домбырасы енді ол қазір домбыраның бәрі өзгеріп жатыр бірақ біз дәстүрді ұмытпайық дегенім осы мына көз алдымызда тұрсын осы бірақ біз қаншама керемет домбыра жасасақ та мұның дыбысы бөлек қой аға жоқ енді бұл да даму шығар бұл енді қолданыстан шығып қалды мысалы қазір жоқ мынау шыққан жоқ қазір қайтып мына нұржандар мына ержандар ана ініміз әне бәрі айналып келіп кейін осы домбыраға жүгінеді мен осыған бәс беремін дұрыс айтып отыр әркім үйренген кезде қалай үйренеді қандай аспапты үйренеді ол солай кезінде мынандай аспаппен өзіміз жаңағы керемет үлкен адамдар күйді де тартты әнді де мәскеуді таңғалдырды ғой мәскеуді бірақ кішкентай болды деген жоқ әміренің өзі осындай ақ домбырамен бауыржан үндемей отырсың сен қандай домбырамен бастадың иә вот солай мынандай домбыра мынандай тарта алмайсың ғой мен өзім домбыраны есейгенде қолыма ұстадым мен өзім жасым 30-ға келгенде домбыраны қолыма алдым өйткені оның алдында музыка өзім хобби ретінде болды мен негізі мамандығым тау-кен инженер бітіргем және де қазір енді диджей дейді ғой диджей осындай жастардың саласына жұмыс жасап аранжировка жазып бірақ өзім негізі домбыра үйренетін қатты ниетім болды ізденісі жақсы өте мен енді бауыржанды бұрыннан білеміз бір 4-5 жылдың ар жақ бер жағы болған шығар келіп біздерден келіп жаңағы үйреніп кетеді күйлерді жоқ жоқ мен сабақ бермеймін жалпы мастер класс дейді ғой келіп үйреніп мына күйді шығарсам ба деп соны мына буыны қалай болады қағысы қалай еді деп көп нәрсені сұранып кетеді енді былай айтқанда мысалы қазіргі консерваторияда кәсіби білім алып жүрген балдарға қарағанда мына жағындағы ынтасы деген өте жоғары былай айтқанда кәсіби білімі болмаса да домбыраны насихаттауға бір үлесін қосып жүрген азамат керемет өйткені бұл кісілердің каверларын шынында да шетелдіктер өте көп көреді осы жерде енді сұрай кетейінші жалпы домбыраның құнын сұрағым келеді қалай бөлінеді ол қалай бағаланады міне мынау сіздің туындыңыз екен мына жерде өзіңіздің туындыңызды танып отырсыз ба мынау енді басқаларын анау кім ердостың мен енді ердос менің шәкіртім бәрі шәкірт ал ердос содан кейін ердостың жасағанда менің жасағаным сияқты енді бағасына келетін болсақ ол қарсысың бұл домбыраға жалпы мен өзі айта алмаймын мысалы тура мынау мынандай тұрады деп кейде біз адамына қарайсың жағдайына қарайсың
кейде мықты домбырашылар болса, арзанын айтыңыз онда, біз былай болады. Ең мықты домбырашы болса, мысалы, оған біз, мен мысалы, керемет сондай бір осы адамда жүрсін деп ойласам, мен мысалы оның 30%-ын ғана төлетем. Мәселе. Жұмысына ғана. Иә. Материал. Егер бизнесмен біреу алатын болса, мен оны 130%-ға. 200% көбейтем мысалы. Иә. Айдана, дұрыс па бизнес? Мынандай ғой, жақсы домбыра, жақсы күйшіде, не жақсы әншіде жүру керек. Қарапайым ғана 150-160 мыңнан қазіргі заманның теңгемен есептегенде. Пәленбай миллионға шейін кетуі мүмкін. Ең қымбаты пәленбай миллион. Иә. Қанша? Кете беру керек. 10 миллионға шейін баруы мүмкін. 10 миллион. 10 миллион теңгеге шейін мысалы. Квартира. Енді мынау кішкентай домбыраның мысалға құны жоқ. Мына домбыраны мысалға құны жоқ. Мысалы мен мынан ешқандай бағаға сатпаймын, например. Қанша берсе де, бірнеше машина берсе де мысалға бермейтін адамдар бар. Мен негізі мына өрнек жақсы көрмеймін де өзім. Қарапайым, кәдімгі қарапайым домбыраны жақсы көремін де, өрнексіз, маған ең маңыздысы үні. Ағамыз айтып атқандай домбыралар, біз домбырашылардың өз басында да бар, сатылмайтын домбыра болады, сатылатын домбыра болады. Міне ғой, мына домбыра 110 жыл болыпты. Көңілінен шыққан домбыраны сатпайтын домбыра болады, бізде де сатпаймыз. Құрманғазының домбырасы, Қазанғап Махамбеттің домбырасы, қандай баға бересіз? Ол енді бағасы жоқ қой ол. Ұлттық құндылық қой ол. Бағасы кетірсе, мә деп сатамайсың да ғой. Иә, ол мына көзі тірі жігіттер тұрғанда қазір енді бағасын айтып отырмыз ғой. Амандық болып бір 50-60 жылдан кейін ол да құны болмайды бұл домбыралардың. Құрметті көрермендер, хабарымызды ары қарай жаңа қонақтармен жалғастырамыз. Домбыраның үнін микрофонсыз шығарудың тәсілін ойлап таптық. Ал жаңа ғасыр келгенде мұның өзі жаңалық болмай қалды. Осы кезде электронды домбыра жасау идеясы туды. Оны жүзеге асырған Алдаспан тобы. Алдаспан тобы бүгін ортамызда. Мақсат, Айтарбек және Мирас, қош келдіңіздер. Мақсат, идея қайдан? Бұл домбыраның идеясы 88-ші жылы. Біздің продюсеріміз біздің продюсеріміз Нұржан ағамыздың ойына келген. Ой, ауыр екен ғой мынау кәдімгідей. 88 жылы өзі енді совет үкіметі кезі, яғни Алматыда ол кісінің әкесі үлкен қызметте істегеннен кейін, былай айтқанда байдың балдары сол кезде жаңағы джинсиді шетелден келген. Монтана дейсің. Иә, магнитофонның неше түрлісі, қандай музыка тыңдаймын десе де бәрін соны тыңдап өскен. Сол кезде бір рок музыкаға әуес болған екен. Сол кезде роктың музыкасын тыңдаған кезде ішіндегі жаңағы гитараның қағыстары, өзінің бір нелерінің дыбыстарын ойлаған кезде осы біздің домбырада негізі төкпе күйде осындай бір қағыстар кездеседі ғой деп ойлаған екен да, сөйтіп идея басына келген ғой енді осындай неге электродомбыра шығармасқа. Электрогитара бар ғой мысалға, акустикалық гитара бар, электрогитара бар. Неге акустикалық домбыра бар, енді нағыз электродомбыраны шығармасқа деген 87 жылғы кезде жас бала, енді примерно сол кезде ойына келген екен. Бұл домбыраның айырмашылығы ең бірінші кезекте дыбысында болып тұр ма? Әрине, бұның дыбысы акустикалық домбырадан айырмашылығы бар. Мұнда көріп отқандай шектерінің өзі металл. Иә, металл. Бұл домбыраның енді мақсаты бұл бүлден басқа. Топқа арналған, болмаса үлкен аудиторияға арналған деген сияқты. Мысалға топтарда көрдім, шетелде электрогитарамен бүкіл стадионның, бүкіл бәленбайының жиналған стадиондарда да дауысын шығарып электрогитарамен нетіп атады ғой. Сол үшін домбыраның да сондай возможностын көрсету үшін жасалған домбыра ғой негізінде. Бұл домбыраның құны кәдімгі домбыралардан қаншалықты қымбат? Бұлар мүлдем бөлек, бұлардікі жасалуы да басқасы да бөлек. Жасалуы да бөлек, бұны енді таза электро ғой бұлар. Мынау домбыра 2,5 мың долларға бағаланған сол кезде. Ал ең қымбаты қанша тұруы мүмкін? Енді қолданған материалына байланысты ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Материал мысалға қымбат материалдар болса, мына жерде мына накладкіден мысалға қарағаш, мына сияқты қапқара ебен дейді ғой, сондай пайдаланса одан да қымбаттап кетуі мүмкін еді. 3 мың долларға кетіп қалуы мүмкін еді мысалға. Ереке сіздер сосын электроникаға да байланысты, жаңағы брендтер бар ғой. Яғни брендті біздің елде қалай қабылдайды электродомбыраны, шетелден қалай қабылдайды? Енді мына жерде отырған барлық кісілердің бәрі ондай нәрседен өткен, кері нәрселер өте көп болады. Мына жақтан да жеді, мына жақтан да жеді.
Бұлай да айтты. Көп болды. Да, көп болды. Қарсылар көп болды. Өйткені бұл айтып тұрмын ғой, дәстүрлі домбыра сияқты дыбысты бере алмайды. Ол оны мойындайсың. Мойындау керек, иә. Бұның мақсатын айтып тұрмын да жаңағы. Ал 90% береді дыбыс. Бірақ енді қақпақтың дыбысы деген жоқ мысалға бұда. Кейбір дыбыстарды бере алмайды да. Ал мысалға біздің ойнап жүрген күйлеріміз болсын, әндеріміз болсын, ішіне міндетті түрде біз күйлердің бөлімдерін, соның бәрін қосып отырамыз. Дәл осы электродомбыраның үні қалай шығатынын тыңдап көрейік. Алғашқыда енді қарсылар көп болды, қазір бәрібір ол қанша қарсы болғанмен дамын өзі заман өзі ағымен кете береді. Қазір енді мына жігіттер бәріміздің арқамызда деп себебімізбен бұл даму үстіне жақсы көзқараста қазір. Иә, рас. Мақсаттардың аспабын айтамын да, бұл электродомбыра деп жатырмыз ғой. Негізі жалпы ұғым барлығында да электродомбыра болып есейді, бірақ электроакустика мынау, бұл өздерінің рок бағытына арналған. Иә, өздерінің бағытына ыңғайланған. Ыңғайланған аспап қой. Сонымен домбыраны музыканың поп жанрына қостық, кейін домбыраны ұлықталықтар бастап рок жанрына, этно-рок жанрына алып келді. Ал домбыраның ең заманауи жанр хип-хопқа келуі тіпті үлкен жаңалық. Бұл үрдісті бастаған Ерболат және Еркін Құдайбергеновтер. Қарсы алайық. Аз жігіттер, қош келдіңдер. Қош келдіңдер, жігіттер. Қош. Кәдімгідей көңіліміз көтеріліп қалды. Қандай жаңалық? Не жаңалық енді карантинден де өте көп жаңалық болған жоқ. Ел қатарлы сол. Үйде отырып? Иә, сол леппен әйтеуір өткіздік. Ал жалпы жаңа туындылар туған жоқ па? Иә, әрине, творчество тоқтаған жоқ. Запистеміз, ылғи жаңа әндер жазылуда. Енді студияға карантин әсер етпейді шығар енді. Біз енді творчество өнер болғаннан кейін әндер жазамыз жаңағы. Еркінде өзі көптеген жаңа аспаппен күйлер. Енді біз мен өз жеке басым күйші болмасам да сол күйлер жазамын. Өзің домбыра тарта аласың ба? Жоқ, енді мен жалпы семьяда жоқ, енді сенің әке шешең, иә. Иә, соны айтамын мен. Енді сен қазір тарта алмаймын десең, ұят қой тіпті. Жоқ, енді күй болмаса да енді мен домбыраны өте көп ұстамаймын, өйткені біздің отбасымызда бәрі көбісі домбырашы, сол себептен басқа аспаптарды меңгерген. Мен былай домбырамен бір екі өлең білемін, соны айтып беруге рұқсат етіңіз. Екі үшеу, бізде қазақта сол екі үшеу. Жақсы, жарқын жүздесуде бірінші рет Ерболат домбырамен ән шырқамақ. Алғалғау келдай кезім ол жайнай тоғын, бұлдай бақшадағы ау сайрай тоғын. Өнердің қиясынай ол шыққан сайын, болаттай тастан табан таймай тоғын. Ақудай шіркін өтедай бүгін сағатта, миллион сомдық ойын күлкау. Халала күлілей, лилала күлілу-лу-лу-лу-лу. Халала күлілей, лилілімлей. Қабақшыда? Ал жалпы идея кімнің кі? Осындай хип-хопқа домбыраны қосу, оны осылай орындау. Енді әкешемізбен ақылдасамыз жалпы әнге қатысты болғаннан кейін. Қазіргі таңдағы жаңағы стильдер, ағымдар дейміз, солармен қиылсыз дейміз. Мысалға домбыраның өзін жай бітіп қоса салу оңай емес. Оның бір қисынын іздеу керек екен жаңағы ену үшін. Оның үстіне хип-хопқа. Иә, хип-хоп субмәдениетіне жаңағы R&B бар, рэп бар, жаңағы көптеген электрондық дыбыстармен мына домбыраның үлесін табу шыны керек ыңғайсыз жағдайлар көп болды. Оны біраз студия, домбырашылар, музыканттар біледі. Енді білмеймін, енді біз мысалға бір жаңалық аштық деген сияқты оймен келген жоқпыз, бірақ өзіміз де таң болдық. Осындай керемет нәтижемен шығып, көбінің көңілінен шыққанына. Енді домбыра негізі әдемілеп қисынын келтіріп, үйлестіріп жасса, әдемі шығады, ақы, әдемі шығаруға болады. Еркін. Иә. Енді негізгі идея
Ерекеңдікі. Енді түбінде енді мақтануға тұрарлықтай ер ағам ғой. Шыны керек 21-ші ғасырдың емес 22-ші ғасырдың адамы деп есептеймін мен. Өйткені әр дайым алдыға қарай қадам басып жүреді. Мен де кейде жаңағындай түсінбей қалатын кездерім болады музыка бағытынан. Бірақ кейіннен күнделікті жаңағы дайындық үстінде болсын, тыңдап жүргеннен кейін ол өне бойыңа сіңгеннен кейін ерекең қателеспепті, дөп түсіпті деген ойлар келеді. Бір туынды да қай жерінде домбыра ойнау керек, қай жерінде кішкене қиындау сияқты. Басқа туындыларда поп жанрында кішкене жеңіл шығар мүмкін. Жаңағы проигрыш бар деген сияқты, иә? Негізі ерекең бар ғой, енді сыпайылық көрсетіп отыр ғой. Бұл деген үлкен жұмыс, үлкен ізденіс арқылы келген еңбек қой бұл. Бұл бүгін кеше немесе мен қазақ мың өліп мың тірілгенде ең алғашқы айтқанда содан бір ай бұрын істелген дүние емес. Бір 10-15 жыл ізденіп бар, бәрін әптен несін шығарып бар, формасын келтіріп, жаңа қалпына түсіріп, домбыраны енгізіп, сосын барып тағы шықты. Оның бәрі бір жылда келмеген дүние. Жоқ, соны айтам, сол әндер жарыққа шыққанда, мысалы, қандай да бір бум болды ғой, естеріңізде ме? Клиптің өзі қандай күшті болды, иә? Жаңағы туындыларындағы ойналатын жері бар ғой домбыраның. Ол бір дайын күй ме, әлде импровизация ма, оның бір авторы бар ма? Былай келтірейік. Біз енді жалғыз домбыраны емес, басқа да біздің көне аспаптарды қолданамыз көбінесе. Бірақ енді тақырып осы домбыра болғаннан кейін енді домбырадан ары шықпайық. Жалпы біз домбыраны хип-хопқа жиі керемет бір үлкен проигрыш болмаса да есім беріп бір эффектімен жаңағы дәмін келтіреміз. Дұрыс айтасыз. Ал енді кейбір әндер болады, оған басынан аяғына дейін домбыраны жаңағы сабалып ойнаған ол жараспайды. Сол себептен домбыраның өзінің несі болады жаңағы. Мысалға домбыраны, мен домбыра дегенде таза домбыраның өзін естіген ұнатамын. Мысалға енді мен өзім жаңағы күйшілердің ұрпағы болғаннан кейін бізде өзім үшін, ел үшін жалпы күй жазғандарым бар. Көк ойнақ, дұрдараз деген оның бауырым жиі ойнайды. Біраз күйшілерді қолданып жүр. Сондай күйлерді жазам. Енді соған қарай мен ойымша түсінуге болады. Мен домбыраға жалпы эстрадасыз жаңағындай басқа таза дыбысына өте риза боламын. Еркін, сен қалай тыңдағанды ұнатасың? Енді домбыраның әрине өз үніне жетпейді ғой. Бірақ міне жолдастарымыз, бауырларымыз, иә, алдаспан тобын өте қолдаймын. Түрлі халықаралық байқауларға, шетелдік жобаларға шығып жүреді. Енді бұл кісілердің әлемі мүлде бөлек қой енді. Ердос мырза, сіз жігіттердің туындыларын білесіз бе? Білемін. Білесіз, иә? Бір бірлеріңіздің туындыларын кейде болады, мысалы бір бірін танымайтын адамдар. Ағалармен бірге оқығанмын. Иә. Сосын бұл жігіт ғой, Ерболат шықпай тұрып осыдан бір 20 жыл бұрын ба кішігірім бір альбомын алып келіп көрсеткен, ән жинағын сол кезде байқаған бір ұшқын бар, бірақ сонда да бірдеме жетіспейтін сияқты. Сөйтіп соны сүзгіден өткізіп, жаңағы айтып отқан, өздеріңіз айтып отқан бір бірімен келіспеушілік немесе бір жерге тоқтауға, мысалы келу үшін бір нақты нәтиже шығу үшін ана жерде не болу керек, пікірталас болу керек. Сол арқылы ғана соны бәрі сүзгіден өткізіп жетілдіріп 2000 қай жылы мен қазақпын шыққан? Негізі мен қазақпын 2006-2007 жылдар шыққан. Мына жалпы өнерде қазір енді ол қоғамға да байланысты, населениеге байланысты көпшілікке. Қалай жетеді? Бір жыл, екі жылда жетеді. Мысалға біз 2007-де 8-ші жазған әндер 2009-10-дары шығып жатады. Оғанға дейін өте үлкен жұмыстар атқарылады. Ол әнді мен 2000 жылдардың басында естігем, ереген көрсеткен. Сонда қаншама жыл сол әнді күтіп отырды ғой, жарыққа шығу. Сүзгіден өткізіп, жетілдіріп, бірақ шығарды ғой. Айтайын деген сол ғой, ол деген үлкен еңбекті талап етеді, жаңағыдай пікір таласты талап етеді. Папаң, мама деп қарамау керек, ол кісі маман. Әке-шешелерің қалай қабылдады? Енді олар енді әрине дұрыс қабылдайды, өйткені өнер адамдар. Мен түсініп отырмын сіздің сұрағыңыз. Кейбіреулер дәстүрден шықпаудың амалы, жалпы негізі дәстүр ол өзі әрине ол әрқашан болу керек.
Ал енді жақандану, даму елі, мысалға мәдениетіміз дамып жатыр, жаңа стильдер шықты, жаңа аяқ киім киді, жаңа аяқ киім киді, сіз аяқ киім киді, жаңа сол сияқты. Тренд. Біз деген, бірақ өзіміздің тілімізді, арасында дәстүрімізді, кішкене жаңағы жоғалтпаудың амалымен сөйтіп неге келіп отыр, нәтижеге келіп отыр. Ол енді мен әкешеме ондай керемет бір тосқауыл ретінде проблема болған жоқ, ол кісілер дұрыс қабылдап алды. Тек жаңағы кішкентай поправка түзеп отырады, кішкентай кішігірім пысықтап ақылдасамыз бір сөздерге қатысты. Сөздерге қатысты көбірек. Келесі ұрпаққа домбыраны таныту үшін, әлемдік аренаға шығару үшін не керек? Танымалдылығын арттыру үшін. Пропаганда. Осындай жұмыстар тоқтамай, дамы болу керек. Көрсе, Ләйла ханым, жаңа сіз айтып отқан келесі ұрпаққа немесе шет елдіктер, бұл кісілер Ерболатта, бізде Алдаспанда, Нұржанда, бәріміз ана эстраданы біз тек қана жаңа аспап ретінде қолданып отырмыз. Жаңа бағана айтып өткендей, домбыраның аудиториясын кеңейту, ол домбыра тек қана қазаққа тиесілі дүние деп қарамау керек. Бүкіл ол, бүкіл адамзаттың құлағына жеткізу мақсатында біз ортасында неге де илеуге де түсіп жатырмыз, сөзге де қалып жатырмыз, кейбіреуміз сынға да қалып жатырмыз. Бірақ осының бәрі керек. Егер де өзіміз ғана жабысып отыратын болсақ, оны ертеңі қандай болады бұл домбыраның? Және де біз қандай құралғы қолдансақ та, қандай жанрда ол домбыраны жаңа тыңдаушыға көрсетсек те, адам бір нәрсені дәмін татқаннан кейін соның асылын, түп тамырын іздейді ғой. Иә. Келеді де осы дәстүрлі домбыраға келеді. Ол жерде жаңа Сәуле апайларымыз, Абдулхамит ағаларымыз отырды. Қанша пәленбай ұрпақ шәкірт тәрбиелеп отыр. Көп деген ұстаздар бар. Тарих ақтарады дейсің ғой. Иә, біз тек қана көрерменді тыңдаушыны жаңа кісілерге алып келетін құралмыз бізде. Олай болса, біз қазір Ерболат және Еркін өздеріңнен алғашқы хит әндеріңді сағынған жанкүйерлерге бір әдемі дүние сұрағымыз келіп отыр. Бұл немене? Ето, бұл домбыра. Сүйгісі келе берер сүйгенерін, сүйі жаным сүйкімді бір күйге бөленемін. Жүрегіміз жақыннан бірге соқсын, ағыт жүрек көйлегіңнің түймелерін. Сүй жаным, сүйе бер кім біледі, бір кезде еске аларсың түнде мені. Жал кетіп өте шыққан баяғы жастықтың толықсыған күндер етті. Ұялып барады лыртық болар, бұйырғып үн қатпайды жылап. Баланың маңдайынан сипалаған, дірілігіп айдай тамған шуап. Мен нағыз махаббатты армандаймын, оны мен жоғалтып та алғандаймын. Алқаздар арасынан аққуымды ажырата білмеген сормандаймын. Ей бөжеткен бері қара, бірімізші жаныма. Жүрегіне қанат байлап, от берейін қаныңа. Ей бөжеткен бері қара, бірімізші жаныма. Жүрегіне қанат байлап, от берейін қаныңа. Сүйкімді бір күйге бөленемін. Жүрегіміз жақыннан бірге соқсын, ағыт жүрек көйлегіңнің түймелерін. Сүйгенерін сүйгісі келе берер, махаббатым көгере бер. Сүйгенім жоқ, сені бередім мен. Сүйдің бе деп сұраса менен егер. Үлкендер түйеді қабақтарым, ұят болды дегендей қарақтарым. Сүйген жүрек қалады есеңгіреп, есеңгіреп, байқамай таң атқанын. Мен нағыз махаббатты армандаймын, жоғалтып та алғандаймын. Ал
бері қара, бірімші жаныма. Жүрегіне қанат байлап, от берген қаныңа. Ебі жеткен бері қара, бірімші жаныма. Жүрегіне қанат байлап, от берген қаныңа. Ұрпаққа жеткізу үшін барын салып жүрген азаматтар. Олай болса, ең жарқын студияда келесі хабарда жүздескенше. Сау болыңыздар.